Баршаңызға сәлем, мен бүгін сіздермен сүтті қыз тортының рецептісімен бөлісетін боламын. Видеоны соңына дейін қарап, лайк басып комментарий қалдыруды ұмытпаңыздар. Ең алдымен ыдысымызға жұмыртқамызды, сгущенкамызды салып, жақсылап 3-4 минуттай миксерлейміз. Миксерлеп болғаннан кейін ұнымызды аз-аздан сала отырып миксерлейміз. Сосын содамызды салып, тағы да жақсылап араластырып аламыз. Видеодағыдай пергамент қағазымызбен форма істеп аламыз. Пергамент қағазымызға 2 ас қасық тестамызды құйып, жайып шығамыз. Сосын 180 градуста қызып тұрған пешімізге салып, 8-10 минут пісіріп аламыз. Қатты күйіп кетпеуі керек, қатты қызармау керек, яғни ақшылдау қылып пісіріп аламыз. Сосын суытып алғаннан кейін пергамент қағазымыздан корждарымызды аламыз. Корждарымыз осылай пісуі қажет. Енді кремімізді дайындаймыз. Творожный сырымызға сахарный пудрамызды немесе қантымызды салып, жақсылап 1 минуттай миксерлейміз. Сливкімізді құйып 1,5-2 минут, яғни қоюланғанша миксерлеп аламыз. Ұзақ миксерлемеңіздер, әйтпесе кремдеріңіз сұйық болып кетеді. Креміміз осындай қоюлықта болады. Енді тортымызды жинаймыз. Осындай шошымалы кастрюлямыздың ішіне ацетатный пленкамызды төсеп, корждарымызды саламыз. 2,5 ас қасық кремімізді құйып, жан-жағына дейін біркелкі қылып жайып шығамыз. Осылай кезектестіріп корждар мен кремімізді құйып шығамыз. Корждарымызды салған сайын олардың үстінен басып отырыңыздар, әйтпесе торттарыңыз жарылып кетуі мүмкін. Тортымызды холодильникке 1 түнге немесе 8 сағатқа қалдырамыз. Сосын сыртындағы ацетатный пленкамызды алып, жан-жағына кремдерімізді жағып шығамыз. Тортымызды креммен қаптап болғаннан кейін, аз алып қалған кремімізге кез келген бояуды салып, жақсылап араластырамыз. Бұл бізге әсемдеу үшін қажет. Боялған кремімізді осындай кондитерский мешокқа салып алып, жан-жағын осылай әсемдеп шығамыз. Қызыл кремімізді тортымыздың әр жеріне жағып шығып, шпательмен тегістейміз. Сосын бетіне кокосовый стружки сеуіп шықтым. Сіздер өз қалауларыңызша, өз фантазияларыңыз бойынша әртүрлі қылып әсемдесеңіздер де болады. Осымен біздің тортымыз дайын. Жасап көріңіздер, өте дәмді, керемет шығады. Барлықтарыңызға ас болсын.